Я, Динара, кешегі дүниежілік көшпенділер ойынның ашылу салтанаты әлеуметтік желіде енді қызу талқыға түсті. Бұл тарихи сәт Париждегі Олимпиада ойындарының ашылу салтанатынан артық болмаса кем түспетте барлық жарысы жазады. Ядасан, кешегі атмосфераны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, себебі 30 мың көрермен болып керемет шоуды тамашаладық, тарихымызды лықтайтын керемет қойылымдылар көрсетті. Я, енді кешегі эмоция, кешегі мотивациямен бүгін көшпенділер жарыс жолына түсіп жатыр. Жалғастырайық. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарының мәдени бағдарламасы аясында 100-ден астам іс-шара өтеді. Осы мақсатта елордада 10 гектар аумақты қамтитын этноауыл ашылған. Мұндағы әр күн қазақ халқының бай мәдени мұрасы мен дәстүрлерін көрсететін шаттық керуені атты шерумен басталады. Өнер ордасы басты сахнасында күн сайын елдің түкпір-түкпірінен келген үздік аймақтық ұжымдардың концерті өтеді. Мұнда этнофольклорлық ансамбльдер, қазақ ұлттық оркестрлері, солистер және би ұжымдары дәстүрлі этникалық стилде өнер көрсетеді. Ал этно-шатыр алаңында қолөнер шеберлерінің жұмыстарын көре аласыз. Сондай-ақ айтыс музыкалық поэтикалық сайысын тамашалауға да мүмкіндік бар. Біздің Қазақстанның өңірлерінің өзінің, әр өңірдің өзіндік мәдениеті бар, тарихы бар, өнері бар, соларды насихаттап паш ету мақсатында осы үлкен мәдени шаралар ұйымдастырып жатыр. Маңғыстау облысынан осы Астана қаласында өтіп жатқан көшпенділер ойынына айтыскер ақын ретінде келдім. Бұйырса осы көшпенділер ойыны атсалысып, Абай облысының ақынымен айтысып өнер көрсететін боламыз.